Нұржан Бейбітұлы таңертең көлігін қыздыруды әдет қылған. Тым асығыс болса кем дегенде 5 минут уақыт бөліп, темір тұлпарының бойына жылу жүгіртіп алғанды жөн көреді. Оның айтуынша күн суытқан сайын мотордың майы қоюланып, түбіне шөгіп қалады екен. Көліктің қозғалтқышы қалыптырғағын тапқанша, май суын тексеріп жолға дайындап аламын дейді. Күн суытты, өздеріңізді білесіздер, кегізе от, машинаны қыздырмай от алдырып жүріп кеткен кезде, мотордың да жұмыс істеуі өте нашарлап, машинада өз дұрыс жүрмейді. Сондықтан таңертең 5-10 минут күн суыттың кезінде қыздырып алғанды өзім жөн санаймын. Бірақ бұл мәселеде мамандардың пікірі екіге жарылады. Кейбірі көлікті от алдырған бойда қозғала беруге болады десе, екінші тарап әбден сынақтан өткен ескі әдісті құптайды. Многие процессы в машине. Қыздырып барып жүрсеңіз, көлігіңіз жеңіл әрі белсенді қозғалады. Қозғалтқыш маймен жұмыс жасайтындықтан мотор майы қалыпты температураға көтерілуі тиіс. Сонда жақсы майланып жеңіл жұмыс жасайды. Сондықтан күн суық кезде көлікті міндетті түрде қыздырған жөн. Поэтому прогрев утром обязательно. Ал орныңыздан қозғалғаннан кейін 2-3 шақырым ақырын жылдамдықпен жүрген дұрыс. Өйткені мотор жүйесі қалыпты температураға көшіп үлгермейді. Ең бастысы, көлігіңіз қызғанша асықпай күту керек. Есесіне ескі болса да көлік бүлінбейді, діттеген жерге аман-есен жетесіз.